Ұзақтан күткен электричешлочный келді. 6-сына келеді деген еді, 8-іне келді, кешіп келді. Оған да құдайға шүкір әйтеуір келгеніне. Озон приложениесіне заказ бергем. Құдай қаласа қазір енді банкілерге құйып, бәрін тоғырлап, қосып, сосын тағы түсірем. Зарядкеге қоямын енді, иншалла. Осындай тәсілмен құйын деп жатырмын. Бір қолмен сәл қиындау енді. Осылай. Осылай әр банкаға құйып шығамыз. Тексеріп. Жаңадан келген электролитім. Өте қауіпті. Көзге, қолға тиюге болмайды. Негізінде перчаткамен очки киіп жұмыс істеу керек. Сол. Ал мінекей достар, дегенде көрермен жинап шықтым. 10 аккумуляторда последовательное соединение. На цветіне қарап минус плюс деп осылай жалғап келдім. Мына екеуі қалды. Осы екеуі енді осыдан 12 вольт алу керекпіз. Шығады, мына шығып тұр қазір. Мына бір банканың, бір аккумулятордың өзінде 1,25 вольт. Электролитті құйып полный уровень жасадым. Бірақ зарядкеге әлі қойған жоқпын. Соның өзінде қазір 12 вольт беру керек. Соған менде вольт метр, ампер метр ондай ештеңке жоқ. Мен ондай қолданамаймын да. Шын айтқан кезде ондай білімім де жоқ. Қазір бір қолмен мынаны қыстырып қояйын. Минусовой. Ені плюс қазір тигізіп көреміз. Мынау да плюсы. Осын көреміз. Жану керек 12 вольт болғанымызда. Бұл аккумуляторлар зарядкіленбесе де өзі ішінен щелочь арқылы тоқ шығарып тұрады негізінде. Ал бисмилlah. Ай машаллах. Міне заряды аз, тусклы жанып тұр, бірақ бар. Яғни әр аккумулятор банкілер жақсы жұмыс істейді. Если жұмыс істемейтін болса, бері қарай тоқ өткізбеу керек еді. Мінекей, шүкір Алла. 12 вольт лампочкамыз жанып тұр. Енді құдай қаласа қазір бір суткаға зарядкеге қоям. Одан кейін разряд жасап, қайттан зарядкеге қоямыз. Мінекей, Аллаға шүкір. Міне, осындай нәтижелер болып жатыр. Шүкір. Құдай қаласа 10-ны уже фермаға кетемен. Менің кезегімге батыр вақтым. Сояқа барып арғарай қосып эксперимент жасаймыз. Уже ояқта панельден, солнечный панельден күш қуат алып тұрады, заряд алып тұрады. Осылай. Міне шүкір Аллаға. Мінекей осылай қазір болды. Енді зарядке қоямыз бұны құдай қаласа. Мына алдында алған щелочь каучуковый сода қажеті керек жоқ болды. Енді бұны тек қана канализация қолданамыз құдай қаласа. Канализация салып тұрып, үстінен су құятын болсаң, ішіндегі майдың бәрін ертіп, жоқ қылып жібереді. Сол, ар жақтағы бардаққа айып етпеңіздер. Мәселе маңызды мына болып тұр. Осы. Шүкір Аллаға. Тағдамын көрсетем. Электролит Россиядан келді. Озон арқылы қорқпай заказ берсеңіздер болады. Бірақ 6-сына келеді деген еді, бүгін келді. Кейін маған сообщение келді, что 9-на келеді деп. 9-на емес, бүгін мен 8-не жетіп келді. Барып алып қолданып жатырмын. Шүкір Алла. Қазір мені жартысы кетіп қалды ғой. Құйғаным. Сол, Аллаға шүкір. Зарядты қостым. Жинаған жоқ ма жан жағында.
мына зарядпен қалай жарық жанып тұрғанын қараңыздар. Бағана қалай жанып тұрған еді. Қазір зарядпен қандай жарық жанады. Яғни аккумулятор слабый болады. Өзі заряд алмағаннан кейін слабый. Енді құдай қаласа қазір зарядты алады толықтай. Бір сутка тұрады. Одан кейін қолданамыз ары қарай. Бұның қажеті жоқ, өшіріп қояйық. Сол. Осындай нәтижелер істеп жатырмыз.